Ведомствоаралық комиссиясының отырысында тағы бір өзекті екі мәселе қаралды. Жиында құқық бұзушылықтардың алдын алуда еріктілерден құралған жасақтар және пәтер иелері кооперативтері төрағаларымен бірлесіп әрекет ету жайы сөз болып, Мағжан Жұмабаев Жамбыл аудандарында осы бағытта атқарылған жұмыстар тыңдалды. Кейін әрбір мәселе бойынша сұрақтар қойылып, жақсы көрсеткіштерге жету үшін ұсыныстар айтылды. Бүгінде облысты құқық қорғау бағытындағы қоғамдық жасақтардың қатарында 170-ден астам ұйым бар. Олар студенттерден, кәсіпорын жұмысшылар мен күзет қызметі өкілдерінен, жалпы қоғамдық тәртіпті сақтауға бей-жай қарамайтын ерікті азаматтардан құралған. Облыстық ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасының бастығы Бауыржан Рахымжанов бұл жұмыста жастардың көп көмегі тиіп жатқанын айтты. Ағында жылдың басынан құқық қорғау бағытындағы қоғамдық жасақтардың қатысуымен 15 қылмыстың беті ашылып, 73 әртүрлі әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Үйлердің ауласында болатын қылмыстардың алдын алуда пәтер иелері кооперативтерінің төрағалары белсенді атсалысады. Қазіргі уақытта қалада 7 үйшілік аула мен 27 подъезде бейне бақылау камералары орнатылған. Мағжан Жұмабаев ауданының әкімі Қайрат Пішембаев жасөспірімдер арасында алкогольдік өнімдер мен есірткіні пайдалану фактілерін анықтау бойынша рейдтік шаралар жүргізілетінін және оларды әртүрлі мәдени спортта шараларға тартуға ерекше көңіл бөлінетінін баяндады. Ауданда темір тордан босап шыққандарды жұмыспен қамту және қайта оқыту тұрақты түрде жүргізіліп тұрады. На постоянной основе ведет работа. Аудандық қылмыстық атқару бөлімі пробация қызметінің есебінде 22 сотталған азамат тұр. Оларды оңалту бойынша жеке бағдарламалар құрылған. 21-ге әлеуметтік құқықтық көмек көрсетілді. Ведомствоаралық комиссия мүшелері аудандағы кейбір көрсеткіштерді жақсарту бойынша өздерінің ұсыныстарын білдірді. Облыс әкімі Ерік Сұлтанов бұл мәселені бақылауда ұстауды тапсырды. Появилась преступность еще в общественных местах, что вообще недопустимо. Қоғамдық жерлерде қылмыстар пайда болған. Бұған жол бермеу қажет. Осы мәселені келесі 90-да тағы бір талқылау қажет. Құқық бұзушылықтардың алдын алу жұмыстарын күшейту керек. Жамбыл ауданында қылмыстардың саны өткен жылы 0,5% азайған. Істерді ашу деңгейі 42,6% құрап отыр. Мұнда да түсіндіру жұмыстарын жүргізуге мән беріледі. Өңір жетекшісі жазасын өтеу мекемелерінен босап шыққан азаматтармен де етене жұмыс істеуді ескертті. Бұл мәселе ведомствоаралық комиссияның келесі отырысында тағы бір егжей-тегжейлі қарастырылатын болып шешілді. Данаш Хамзина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.